Соңғы 8 айда мемлекеттік бюджет жоспары 100,8 пайызға, яғни 9 миллиард 713 миллион, ал жергілікті бюджет 113 пайызға, яғни 8 миллиард 598 миллион тенгеге артық орындалды. Тұмчылы, это по некоторым направлениями администрирование жалпы 8 ай ішінде атқарылған жұмыстың қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджетке жүз оннан миллиард теңге түсті ал жергілікті бюджетті алатын болсақ бюджетке 71 миллиард теңге түскен бұл өткен жылмен салыстырғанда бір шама артық кәсіпкерлер үшін е салық бизнес мобильді қосымшасының функционалды таныстырылымы өтті оның мақсаты кәсіпкерлердің салық төлеу процесін неғұрлым жетімді ету сонымен қатар мемлекеттік кірістер комитеті тауарларға үлеспе жүк құжаттар серпінді жобасын іске асыру мерзімін ұзарту туралы шешім қабылдады до 19 -го года налогоплательщиками плательщиками ндс выписывали счета фактуры на бизнес процестерді цифрландыру шенгберіне қазақстан республикасы қаржы министрлігі астана бір тәуекелдерді басқару жүйесі электрондық шот фактуралар аппараттық жүйелерді кезеңінен күзуде. сонымен қатар бизнесті жүргізуді жеңілдету үшін 2020 жылдан бастап е сызықша салық сызықша азамат электрондық салық әмияны мобильді қосымшасы іске қосылды осы қосымшаның арқасында қате салықтар немесе иесіз мүлік бойынша салық міндеттемелерін болады сондай ақ е салық азамат қосымшасында салық әмиянын онлайн режимде толтыруға болады салық төлеушінің қалауымен онлайн есеп айырысуды жүзеге асыру мүмкіндігі бар сонымен қатар ол төлемдерді бірінғай бөлшектерден қабылдау және өндеу қызметін ұсынады Мұсындық наурызбаева дархан Жыбаев, көкше ақпарат